Thank you.
Otan Soğusunda және елге аманесен оралып, кешеге дейін ортамызда жүріп, қаза болған жерлестерімізді бір минут үнсіздікпен еске алсақ. Құрметті қалайық ардагер ағалар, бүгінгі достас елдер азаматтарының 1418 күнге созылған Ұлы Отан соғысындағы ұлы жеңіс күні ешқашан ұмытылуы мүмкін емес. Бүгін сол ұлы күнімізге 56 жыл толып отыр. Осыған орай сіздер мен біздер, құрметті ардақты ағалар, аудан қоныс әкімшілігі және Жаңақорған қонысының тұрғындары болып, сол күндерді еске алуға, ұлы жеңіс күнін мерекелеуге, өзіміздің ортамызда жүрген ардагерлерге құрметтеуге осы салтанатқа жиналып отырмыз. Бүгінгі Ұлы Отан соғысындағы жеңістің 56 жылдығына арналған салтанатты ашық деп жариялаймын. Мерекелік құттықтау сөз аудан әкімі Нәжімәди Мұсабаевқа беріледі. Ағалар, мылтықсыз майдан деп атанған тылда еңбек еткен ардақты ағалар мен апалар, бүгінгі ұлы жеңістің 56 жылдық мерекесін атап өтуге жиналған бүкіл қадірменді қауым, қадірлі жаңақорғандықтар, сіздерді сіздер арқылы барша аудан жұртшылығын өмір мен өлім белдесіп, ізгілік пен зұлымдық айқасқа түскен Ұлы Отан соғысының жеңіспен аяқталғанына 56 жыл толған бүгінгі мерекесімен құттықтаймын. Дәл бүгін, яғни 9 мамыр күні, осыдан 56 жыл бұрын 1418 күн мен түнге созылған азалды алапат шайқаста бақайшағына дейін қаруланған фашистік Германия тас талқан болып жеңілді. Оның қаралы ұясы Берлиндегі Рейхстаг төбесіне бейбітшілік жеңіс туы желбіреді. Уақыт көші, замана ағымы қаншама күрделі өзгерістерге ұшырағанмен, халықпен бірге мәңгі жасайтын бұл ұлы жеңіс адамзат тарихында Ұлы Отан соғысы деген атпен енді. Талай өмірді қыршынынан қиып, халқымыздың жүрегіне қасіреттің өшпес таңбасын қалдырған сонау 1945 жылдардағы алапат қырғын ондағы шейіт болған ағалар есімі ұрпақтардың жүрегінде мәңгі сақталып, олардың рухы болашақпен бірге жасайды. Осы қанқұйлы соғыстың бейбіт өмірімізге әкелген зардабы 27 миллионнан астам азаматтың төгілген қанымен өлшенеді. Сонымен қатар қираған қалалар мен күлге айналған елді мекендер аяқ асты болып жойылған халық игілігі қаншама. Бүкіл елмен бірге қазақ халқы да жеңіс туы желбер күнге орны толмас құрбандыққа тап болды. Тек Қазақстанның өзінен 1,900,000 астам адам отан қорғауға аттанды. Олардың көбісі туған топырағына оралмады. Бірақ отан анаға деген перзенттік борышын өтеп, ардақтап өсірген ата-анасының, сүйген жарының, ұрпағының арына дақ салмай, біздердің еркін бақытты тұрмыста өмір сүруіміз үшін жанын қиды. Азаттығымызды сақтаудың, отанды қорғап қалудың мұндай құрбандықсыз іске асуы мүмкін емес еді. Ал біздің осы Жаңақорған ауданы өңірінен 5,000-ға жуық азамат майданға аттанса, оның 2,000-нан астамы майдан даласында мерт болды. Соншама шаңырақ шайқалып, қара жамылды. Соншама ананың 2,000-нан астам үміті өшті. Сонша сәби әкесіз қалды. Бүгін бүкіл елімізбен бірге бейбітшілік шыңғыс барлық
тәуелсіз мемлекеттер достық елдерінің халқы, адамзат тарихына алтын әріппен жазылған қаһармандық ерлігімізді 1945 жылдың 9 мамырындағы фашистік Германия талқандаған ұлы жеңістің 56 жылдық мерекесін тойлауда. Жер бетіне өмір емес, өлім уын сепкен Гитлершіл Германияның зұлымдығына тосқауыл болған жеңісімізді мерекелей отырып, біз бүгін соғыста шейіт болған ер азаматтарды азат тұп тағы да еске аламыз. Шындығында Ұлы Отан соғысы жеңілген, жекелеген жауынгерлердің ғана емес, бүтін бір халықтың ұлттық бітім болмысы қаһармандық қасиеті мен отаншылдық сезімін жадырата көрсетті. Олардың ішінде взводтарды кеудесімен жапқан, гранаты мен танкінің астына түскен, әскери эшелондарды өрт жалынына ораған, жау тылында аянбай шайқасқан, аштық пен суыққа төзген ұлы ерліктің иелері қарапайым қаһармандар жүздеп мыңдап саналады. Әсіресе де Қатардағы жауынгер Александр Матросовтың, генерал Карпышевтің, партизан Зоя Космединская мен маршал Жуковтың даңқы бүкіл әлемге жайылса, қазақ халқының батыр ұлдары Нұркен Әбдіров, Султан Баймағамбетовтың, ұшқыш қыран Талғат Бегалдиновтың, гвардия полковнигі Бауыржан Момышұлының жауынгерлік даңқы бүкіл жер жүзіне тарады.